Абай ауданының тұрғыны Сәбила Орманбаева 102 жаста. Қарияны Құлайғыр ауылының тұрғындары асыл қазынамыз деп ардақтайды. Ғасыр жасаған әже үйде қарап отырмайды. Зейнеткердің таңы қыста үй ауласының қарын тазалаудан басталады. Қиын бейм. Ана 33 жерді қарбеттеген қолыммен саламын. Белі кеймейм. Кейіпкеріміз жастайынан еңбеккер аласқан. 30-шы жылдардың аласапыранында егін салды, шабандыққа шалғы сілтеді, шөп шапты. 17 жасында Құлайғыр ауылында сауыншы болып қызмет етті. Күніне 30-дан астам сиыр сауатын ол озаттар қатарынан көрінген. Жаңап заулаған құнажындарды сауға үйрету міндеті де қаршадай қызға жүктелді. Таңертең сағаты қараңғыда тұрғанымыз, алтыда тұрып сауу керек қой. 35 сиыр. Жұмысқа сондай жақсы болдым, пердебай болдым. Негесе менің сүтім көп болады. Артық сауам. Тазалығым жақсы сүтімнің. Тазалыққа да алам, сүтім көбіне де алам. Соныма 4 рет алам ақшаны бір айда. Жаман болғам жоқ. Бүгін бәрін тіккіп жуып, тігіп бәрін жөндегем. Сәбила Орманбаева 9 баламен жесір қалған. Күндіз ауылдың тірлігі, түнде үйдің шаруасымен айналысып, ұршық иіріп, киім тоқып, перзенттерін жеткізген. Ғасыр жасаған ананың осы уақытқа дейін тың көрінуі, тынымсыз тіршіліктің арқасы. Тамақ ішпей асыта жүрем. Уақытым жоқ. Үйге келем, үйде малым бар, балаларым бар. Үйдегіні жөндеп кетем, анда барам. Аннан келем, мұнда келем. Жұмыстан шығып, пенсия шыққанша мынау көршілердің есігін білмеймін қайда екенін. Ешқайға бармайтынмын. Озат сауыншы зейнеткерлікке шыққан соңда бұл кәсіптен кетпеген. Ірі қара ұстап, 100-ге келгенше сиыр сауған екен. Осы былтырға дейін саудым. Екі сиыр, бір сиыр, немене ол? Ол сөз бе. Табанға да айдап апарамын, айдап әкелемін. Отты да жағам, бәрін де істеймін. Елім, халқым жақсы. Сәбила Орманбаева еңбек даңқы орденінің иегері, алтын алқа және ана даңқы медальдарымен марапатталған. Елімізде өткізілетін маңызды оқиғалардан тыс қалмайды. Ауырған жоқ. 35 жыл істедім, бір күн бәлініске бар, бір ұқыл алғам жоқ. Ұқыл алға қорқам қазір. Тәбілеткен ішем. Жаныма батқасын тәбілеткен қазір ішем. Бір ғасырдың куәгері ұлағатты ұрпақ өсірді. Перзенттері бір-бір саланың үздік мамандары. Бүгінде 25 немере 6 шөбере көріп отыр. Енді шөпшегімнің қолынан су ішсем арманым жоқ дейді батыр ана.